Біз қазір Алматы тұрмыстық техника зауытының аумағында тұрмыз. Роботтардың жұмыс істейтін өндіріс орны болды осы жерде. Қазіргі уақытта біз бір запчасты 1 минутта шығарсақ, бұл жақта бір запчасты 5 секундта шығарады. Зауытта кез келген адам өзінің атымен, немесе кез келген бренд өзінің атымен өнім өндіріп шығаруға болады екен. Қайда бар? Дүр қамшы. Қол болсаң қолыңда, құл болсаң төбеңде, ойнайды дүр қамшы рухыңнан төгелме, кеудеңді керіп жүр, ескі жау ел болмас, қазақ боп туғансың, қазақ бол өлерде де. Армысыздар, эфирде Дүр қамшы жобасының кәсіп айдары. Бүгін біз Алматы облысы Қарасай ауданына қарасты Жармұхамед ауылында орналасқан Алматы тұрмыстық техника зауытына арнайы келдік. Күніне 1000-нан аса тауар өндіретін және 200-ден астам адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отырған компания басшысымен арнайы сұхбаттастық. Қасым Сойырқас Әбдуғаниұлы Түркияда дүниеге келіп өз отанында кәсібінің қазығын қаққан кәсіпкер, Алматы облысында орналасқан тұрмыстық техника зауытының бас директоры. Бизнеске ебі бары бала күнінде-ақ білініп, әкесінің антенна сататын кәсібін оқушы кезінде жүйелеп берген бала Қасым 10-шы сынып оқып жүрген кезінде дүкен ашқан. Кейін әлемге әйгілі бренд өнімдер шығаратын компанияларда жұмыс істеп, тәжірибе алмаса жүріп, бүгінде 200 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отырған алып зауыттың иесі. 30 шаршы метр дүкеннен бастаған кәсібі қазір сауда айналымы 20 миллиардтан асқан алпауыт кәсіпорынға айналған. Бұл жақта шамамен 8.000 квадрат жаңадан салынып жатыр. Бұрыннан 20.000 квадрат, 28.000 квадрат болады сонда толығымен. Қазіргі таңда 200-ге жақын адам жұмыс істейді. Бұл жерде біз адам санын 400-ге шығарып өтіп жатырмыз. Бүгінде тоқтаусыз жұмыс істейтін алып зауыттың басшысы 12 гектар аумақты алып жатқан кәсіпорынның әр ғимараты мен қоймасының көлемін айтып таныстырып тұр. 2019 жылы осы Алматы облысының аумағында 12 гектар жерді алатын Алматы тұрмыстық техника зауыты ашылды. Кәсіпорын қазіргі уақытта 200 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп, газ, плита, аралас пештер, түрлі техникалық өнімдерді құрастырып қана қоймай, өз ішінде өндіріп отыр. Зауыт қабырғасынан өндіріліп жатқан өнімдердің ішінде LED теледидар, кір жуғыш машиналар да бар. Қазақстандық тұрмыстық техника сататын сауда орындарының 20% сұранысын қанағаттандырып отырған зауыттың ішінде тағы бір үлкен өндіріс орны бой көтеріп келеді. Біз қазір Алматы тұрмыстық техника зауытының аумағында тұрмыз. Дәл осы жерде үлкен зауыттың құрылысы жүріп жатыр. Ал мына жердегі құрылыс материалдарына дейін компания осы өз өндірісінде өндіреді екен. Айта кету керек, алдағы уақытта тағы да 200 адамды Алматы тұрмыстық техника зауыты жұмыспен қамтамасыз етпек. Бұл жер шамамен 8.000 квадрат жаңадан өндіріс орны. Осы жерде біздің темірден жасалған бүкіл өнімдерді осы жерде толық автоматтандырылған роботтардың жұмыс істейтін өндіріс орны болды осы жерде. Яғни мысалы қазіргі уақытта біз бір запчасты 1 минутта шығарсақ, бұл жақта бір запчасты 5 секундта шығарады. Сонда 12 есе тезірек болады. Осының арқасында біздің өнімнің құны арзаныраққа шығады. Арзанырақ шығады. Бұл өнімді өз елімізде емес, сыртқа да шығаруға пландап жатырмыз. Африкаға, Европаға, Американы да пландап жатырмыз. Сол үшін бұл өнім ешқандай сапа жағынан басқа европалық брендтерден кем қалмас үшін толығымен автоматтандырылған жасалған. Қасым өзі кірпішін қалап бизнес дәмін бала күнінен татқандықтан да болар, алып зауытының әр бұрышындағы әр заттың орны мен қызметін жатқа біледі. Әр өнімі мен оның шығарылып, құрастырылуын жіпке тізгендей таныстырып жүр. Мәселен, мынаны көрдіңіз ба? Мына ішіне темір салған кезде, мына қазір бағана айттым ғой сізге, толық автоматтандырылған болады. Бұл жерде қолмен саласыз. Артқа тартасыз, басасыз, ол штампілейді, қолмен шығарасыз. Анжат онда емес. Ол жақта роботтар өзі шығарып береді. Металл өңдеу цехы, бояу цехы, емал цехы дайын өнімдерді қаттау секілді әр ғимарат, әр цехты шетінен таныстырып жүрген кәсіпкер өндіріс орнында пенопласттарды өндіруде қолға алғанын айтты. Бұл жақта тек қана штамповка емес, пенопласт өндірісі де бар. Біз пенопластты сырттан алмаймыз, өзіміз өндіреміз. Яғни көп компания бұрын Ресейден, көрші елдерден тасушы еді. Бұл пенопласт деген үлкен ауқым зат қой. Оның логистикасына өте қымбат. Сол үшін біз пенопластты өзіміздің компаниясынан құрдық. Ол да автоматтандырылған арнайы техникада жасалынып жатыр ма? Қасына барып көрсек. Біздің елде ол дүние болмаған үшін жоқ дүниенің бәрін қайтадан жасап жатырсыздар, иә? Мысалға, Қытайдағы көп заводтарда бұндай оборудование барлығы сыртта. Ешбір өздері істемейді. Краскілеуде, штамповкада, эмальде, пенопластта.
бізде бұның бәрі өзіміздің компанияның ішінде. Осы тұста компанияға қатысты бірқатар сандық статистикаға жүгінсек, бұл зауытта өндірілетіні, саудаға шығарылғаны бар бір ғана ас үй пешінің 77 түрлі моделі бар екен. Одан өзге тұмша пеш, ас үйдегі иісті сорғызу құрылғысы, кір жуу мәшинелері, кір жайғыш, киім үтіктеуге арналған тақтай дейсіз бе, бойлер, тоңазытқышты да зауыт еліміздегі ең ірі сауда желілеріне жеткізіп отырады. Қазір біздің нарықтың 25%-ны біз қолымызда сатып тұрмыз. Бұл неге сапа жағынан жақсы болған үшін, баға жағынан арзан болған үшін. Егер де тек қана бағаңыз арзан болса, сапаңыз дұрыс болмаса, ол өнім бұндай сұранысқа ие болмайды. Өте үлкен жер. Анау Түркиядан немесе Қытайдан келем дегенше, бір өнімнің бағасы келем дегенше 2 есе болып келеді. Сол үшін біздің бағамыз арзан болып тұр. Сырттан келген қандай да бір өнімді әкеліп көрсетсеңіз бізге, мен сізге сол өнімнен біздің өнімнің артық екенін дәлелдеп бере аламын. Бір кездері телевизордың антеннасын сатып жүрген әкесінің шағын кәсібін бүгінде алпауыт зауытқа айналдырып үлгерген азамат алғашқы кәсібін 10-шы сынып оқып жүрген кезінде ашқан. 2004 жылы оқушы Қасым кішігірім тұрмыстық техника сату нүктесін ашады да араға 1 жыл салып, базардан техника сататын ірі сауда нүктесін ашады. Әкем теледидардың антеннасын сатып жүрді. Сол кісі антенна бастап кетті, мен ары қарай телевизор өтіп кеттім, ары қарай тұрмыс техника өтіп кеттім. Яғни бала кезімізден көрген өніміміз антенна болды, техника болды. Солай бастап кеттік. Ал 2006 жылы университетте оқып жүріп, Қытайдан техникаларды тікелей тасымалдаумен айналыса бастайды. 2009 жылы өндіруші зауыт басшылығына СК-да сызбасы бойынша логистикаға шығын көлемін азайту бойынша ұсынысын айтады. Ал 2010 жылдан бастап ірі сауда желілеріне техника жеткізумен айналысуды бастайды. 2015 жылы Эмиратта, Африка, Иран, Йемен және тағы басқа елдерге техника экспорттайтын қойма ашады да 2019 жылы қазіргі ірі өндіріс орнының кірпіші қаланған 12 гектар жерді иемденеді. Осы күнге дейін бұл кәсібіне 6 миллиард теңге қаражат инвестиция тартқан. Тіпті мұндағы кейбір құрылғының құны Алматыдағы 3 бөлмелі пәтердің бағасымен. Мұның өзі тұрған тұрысы бір 100 мың доллар. Мынаның өзі, иә? 3 комнаталы квартира. Бұл жағынан бізге Халық банктен біраз көмек етеді. Халық банктен кредит алдық. Мемлекет жағынан ол кредиттің проценті жартысындай мемлекет қайтарады, бірақ ол алғашқы 6 айда болған жоқ, соңғы 2-ші 6 айда бөлініп бастады. Яғни үкіметтен жақсы қолдау көріп жатыр. Біз қазір 1000 шаршы метр аумақты алып жатқан зауыттың бір ғимаратында тұрмыз. Бұл жерде тұрмыстық техниканы, соның ішінде ас үйге арналған тұрмыстық техникалық өнімдерді эмальдауға арналған үлкен құрылғы. Бұл жер қазір қосылып тұрған жоқ. Қосылған кезде роботтар жұмыс істейді. Ал мына жерде балқыту пеші. Бұл жерде барлық эмальданған техникалар дәл осы жерге келгеннен кейін 900 градус ыстықта балқытылып, ең соңғы дайын өнім осы пештен шығарылады екен. Кірген бойда шығам дегенше, мына 4 робот жан-жақтан краскілейді. Яғни темірде бір точка қалмау керек, краскіленбеген. Яғни сізде жейтін тамағыңыз бар ғой, тамақтың ішінде духовка ішіп піседі ғой. Бірде-бір точка қалса, ол темірден таты адамға зиян келтіреді. Яғни бұл жерде біз толығымен темірді неге айналдырамыз? Әйнекке айналдырамыз. Стеклен болып қалады, эмаль деп айтамыз оны. Жарты миллиард теңге. Және мына жер қанша шаршы метрді алып тұр? Тек қана осының өзі 1000 квадрат. Мұндай үлкен сомаға сатып алынған заманауи өндіріс құрылғысы тіпті Түркия мен Қытай зауыттарының көбінде жоқ. Ал Қазақстанда мұндай жаңа үлгідегі құрылғы алғаш рет іске қосылмақ. Мынау дайын бір бөлмешені краскілеп береді. Аналар толық бір темірді краскілеп береді. Мына жерде тағы біреу бар, екі жақты краскілеп береді. Яғни әрбіреу бөлек-бөлек кабинка. Айта кету керек, зауыт 2021 жылы ресми түрде ашылғанымен біртіндеп алпауыт өндіріс орнына айналып барады. Компания басшысы Қасым Сойырқас компания алдында тәуелсіз отандық өндіріс орнын құру мақсаты тұр. Қазіргі уақытта осы мақсатымызды кезең-кезеңімен жүзеге асырып, әр жылда жаңа технологиялар желісін шығарып, жоғары технологиялы құрылғылардың санын арттырып келеміз дейді. Ең бастысы сапаға ерекше мән береміз деп отыр. Зауытта кез келген адам өзінің атымен, немесе кез келген бренд өзінің атымен өнім өндіріп шығаруға болады. Ол үшін арнайы өзінің атын жазып, осы жерде қазір мен басып, келесі бір өнімнің аты мына жерде жазылып шығады. Толық жазылып болғаннан кейін тұрмыстық техниканың аты осылай дайын болады. Құл болсаң төбеңде ойнайды тұрғанша рухыңнан төгілме, кеудеңді керіп жүр ескі жау ел болма.
болмас. Қазақ боп туғансың, қазақ бол